Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге әдеттегідей Космос арнасы. Мен қайтып келдім. Мен басында Free Fire түсіріп бастадым, бірақ оны тастап кетіп, Lucky Beats деген ойынды ашып, футболға байланысты соны бастадым да, ақыры қалды. Көп просмотр аз болды, анау мынау болды. Кішкене үзіліс алдым да, қайта Free Fire'ға келдім. Сіздер жоқ кезде мен не түсірдім, соны көрсетейін. Мен ол кезде гильдиям Black Wall болатын. Қазір ең бірінші гильдияны көрсетейік. Мен Эспада деген гильдиядамын. Нақты айтсам, мен ол гильдияға 3 күн бұрын кірген болатын. Көріп тұрсыздар, очком да сол үшін төменде болып тұр. Біздің лидеріміз Спутник Соло деген бала бар, жақсы ойнайтын. Жазылып қойыңыздар, солардың арнасына да төменде ссылкасы болады. Ал коллекцияма кірейік. Сіздер жоқ кезде мен не түсіргенімді көрсетейін. Бірінші лутбокстардан көрейік. Лутбокстардан мен, міне, осыны, пропусктікін түсірген болатынмын және мынаны енді барлығы біледі. Бұл да пропуск. Мен лутбокстарына көп, былай айтқанда, пропуск. Рюкзактарым да сол баяғы, міне, пропусктағы парашюттер. Мына парашютті алған болатынмын өзім. Таскалар да сол пропуск, міне, көріп отырсыздар. Оружиелер енді біраз түсірдім. Көріп тұрсыздар, АК Дракон маған түспей қойды. Ақыры мына алмаз кетіріп, 97 күнге, 97 күнге түсірдім. Қазір енді 92 күн қалыпты. Бұл ВМ Катаклизм маған 2 жұмаға түскен, 2 күн 2 сағат қалыпты. Ал бұл әдеттегідей Скар Золотой дракон. Мен оны видеоны қойған, кішкене осы Free Fire'дан видео қойған кезден кейін, 2 күннен кейін менің досым екеуміз түсіріп алғанбыз оружейный джекпоттан. Және де мен қазір ол магазинға, не, оружиеға шығыпты легендарный лутбокс болып. Мен қазір кішкене, бұрындары ойнамайтынмын, мен тек купидонмен ғана ойнай жүретінмін. Қазір кішкене көрейін деп, ойнап көрейін деп, бір АК драконды, Скар Золотой драконды қойып қойдым. Және мен бұл жолы инкубатордың осы крестовый флер алған болатынмын. Негізі тағы екі чертеж жеткен жоқ маған. Мен оған бұны бір чертежді 500 алмаз, тағы мына алмаз кетірдім. Бірде бір чертеж берген жоқ, төрт камень берді тек. Ал бұл механический мусор ғой, бұрыннан бері болды менде. Мына сковородканы жетон жинап алдым. О, мынау білесіздер, пропуск. Нападение акулды алған болатын. Оны білесіздер қайдан екенін, оружейный джекпот. Бұны да негізі көбі, бұны бір ретте тегін берді ғой, халява задание орындап, сол кезде алды деп ойлайды, ойлап жүр көбі. Бірақ мен бұны оружейный джекпоттан түсіріп алдым. Осы екеуін де оружейный джекпоттікі. Бұл да оружейный джекпоттың главный призі бітуге 2 сағат қалғанда түсіріп алғанмын ғой. Ал гранаталар баяғы, стенка. Мынау пополнение. Транспорттар сол баяғы. Эмоциялар жаман, жаңа эмоциялар тек осы. Мынау пропуск, пропуск бесплатный. Мынау не, не, неге береді ғой, рейтинг, рейтингге өшеді. Ал киімдеріммен таныстырсам, осы мен бір камень жинап, плет 50 берді тегін фрагмент. Сосын әр ойнағанға берді. Мен 157, 97 болып қалды менде. 50 берген өзімде сол кезде 47 болған. Сосын әр ойнағанға бергенде мен 157 қылып алдым, былай айтқанда. Сосын осы нені алдым, вампирді. Былай қарасаңыздар, әлі әдемі. Сосын тағы нені алдым сіздер жоқта? Мен мына ең көп алған болатын, көріп тұрсыздар. Şimdi мына жаңа пополнение. Тағы қайсысы? Тағы Болды. Инкубатор алған болатынмын. Көріп отырсыздар, қандай керемет инкубатор болды. Бұл болды. Міне, осыны пропусктың алдым. Сіздер осы Free Fire'ді мен тастап кеткен кездерінде, тастап кеткенде ютубтан түсіріп. Бұл болса, бұл бесплатный берген. Бұл пропуск. Әне. Түзеп кеткен ғой, бітті. Мен осылай кинолайық. Кроссовки мой. Чё они говорят? Лебег. Бұны мен өзім 150 сатып алған болатын. Фрагмент ашып тастайық. Не істейміз? Садничек көріп тұрсыздар. Ал, міне. Менің аккаунтым, былайша айтқанда, осы сіздер жоқ кезде алған. Ал енді келесі кездескенше дейміз, арнаға жазасыздар. Осы видеома менің 50 просмотр жиналса, келесі жолы видео тезірек шығады. Сау болыңыздар.